Шарын шатқалындағы екі адам қайтыс болып, алты адам зардап шеккен апатты жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеушілер бүгін осы шарын сапарын ұйымдастырды деген ата-аналардан түсініктеме алып жатыр. Өйткені халық сапарды тек ата-аналар ұйымдастырды дегенге сенімсіздік білдірген еді. Шарын шатқалына барып, жазатайым болған жасөспірімдердің ата-аналары бүгін нөмірі 199 мектеп гимназиясында тергеушіге түсініктеме берді. Өйткені ата-аналар бұл сапарды алдымен ортақ чатта талқылап, кейін мектеп ұстаздарын бірге баруға шақырған. Сондықтан оларды құзырлы орган сапардың ұйымдастырушылары ретінде қарастырып отыр. Ал ата-аналар 5000 теңгеден жинап, 25 бала бір автобуспен жолға шыққан екен. Оқушылармен еріп барған гидті де танимыз, тәжірибелі дейді, бірақ Шарын ұлттық парк тарапынан шатқалда жүру ережесі түсіндірілмегенін мойындайды. Ұйымдастырушы біздің ата-ана мұғалімдеріміз емес бұл жерде. Мектептің ешқандай қатысы жоқ. Біз өз ата-аналарымыз балаларын жылдың аяғында бір-бірімен енді онлайн сабақ болғаннан кейін балалар көп бір-бірін көрмеді. Сонымен балаларды жай Шарынға демалсын деп шақырылған. Екі апай да тяжелым состояние, бір апай қайтыс болып кетті өздеріңіз көргеніздей. Өткен сенбіде Шарын шатқалына серуендеуге барған оқушылар да сел ағызып әкетіп, Алматы қаласындағы нөмір 199 мектеп гимназиясының 26 жастағы мұғалімі Мерей Ибрагимов пен 5-ші сынып оқушысы Хасен Рания қайтыс болған еді. Тағы 6 адам зардап шегіп, ауруханаға түскен болатын. Ал төтенше жағдай кезінде жоғалған 11 жастағы Зере есімді қыз тек 18 сағат өткеннен кейін табылған болатын.